Ауылдарда қорадағы сыйырның сүтін сатып табыс тауып отырған баршылық, алайда кей елді мекендерде сүт зауыттары тұрғындардан шикізат қабылдаудан бас тартқан. Салдарынан ауылдықтар сыйырларын сатуға мәжбүр. Осы мәселеге қатысты бүгін Мамлют ауданының Краснознаменный елді мекенінде жиын өтті. Бейне материалға назар аударайық. Мамлют ауданындағы Краснознаменный ауылы тұрғындардың негізгі табыс көзі күнделікті сатылатын сүт. Алайда бірнеше аптадан бері кіріс жоқ. Шикізат қабылдаушылар сапаның нашарлығын алға тартып, әр үйге бас сұғуды қойған. Бұған қараша халық қапалы. У нас нет работы. Мы все занимаемся этим хозяйством. Коров доим, платим себе ИСП, это пенсионный фонд, все. Если у нас не будет молоко брать, чем наши деревни будут жить? Ауыл тұрғыны Елена Мартыненко бұған дейін 6 сиыр сауыпты. Сүт саудасы тоқтағаннан кейін Зенгі баба төлінің 2 басын союға мәжбүр болған екен. Тұрақты кіріс болмағандықтан малды қыстан алып шығу оңай емес. Мы не отказываемся от вашего молока. Мы его хотим принимать, но мы хотим, чтобы ваши заготовители молока отработали с населением, проработали. Может быть, не вы виноваты в том, что у вас молоко плохое. Может быть, какие-то другие хозяйки. Бұл жерде қос тарапты да түсіну қажет. Бірі табыстан, ал екіншісі сапаның нашар болуына байланысты шикізаттан қағылды. Мәселені шешуге болады. Зауыттан арнайы келген зертхана меңгерушісі түйткілге қатысты негізгі кемшіліктерді жіпке тізді. Что требуется от сельчан, чтобы они смотрели за санитарными. Тұрғындар санитарлық талаптарға мән беру керек. Сүт саулатын, әрі құйылатын шелекпен сиырдың желіні таза болғаны жөн. Егер жануар ауырса, ол сапалы шикізат бермейді. Төлдердің алдында және төлдегеннен кейінде сапа төмен болады. Мұны халық бір кісідей білсе дейміз. Тұрғындар негізгі ережелерден хабардар болса, әрі жауапкершілік танытса, сүт қабылдауға әрдайым дайынбыз. Айта кетейік, бұл жақын маңдағы ауылдарға қатысты да проблема. Тараптардың кездесуінде салаға жауапты орган өкілдері де болды. Бейінді басқарма басшысының орынбасары Талғат Наурызбаев зауыт өкілдерін тұрғындарға тазалық шараларын түсіндіруге шақырды. Сонымен қатар мәселенің жай жапсарын жақынырақ білу үшін халыққа өндіріс орнының қаладағы зертханасында сүт сапасын тексеруге кеңес берді.